Ассалому алейкум. Пандемия биыл бітеді. Келесі жылы қалыпты өмірге ораламыз. Шетелдік ғалымдар осылай деп мәлімдеме жасағанды. Бертінде ғана, бірақ коронавирустың жаңа штамы шыққалы, әлгінде ғана сәуегелік танытқандар ауыздарына құм толтырып алғандай тіл қатпай қойды. Шамасы қауіпті індеттің тап бұлай түрленіп кетерін білмесе керекті. Рас, білген жоқ. Омикронның қандай қаупы барын әлі нақты ешкім айта алмайды. Өйткені оны зерттеуге әлі де уақыт керек. Бірақ ғалымдар омикрон жұқтырған адамдарда қандай ауру белгілері байқалатынын білеміз дейді. Бүгін сіздерге соны айтып береміз. Бұл өзекті. Алдымен эпидемияны қалай тоқтатуға болады деген сауалға жауап іздеп көрелік. Мамандар айтады, оның екі жолы бар дейді. Алдымен әлгі вирустың жұқпалы болмауы тиіс, бірақ коронавирустың жылдам тарайтынын біліп отырмыз. Сондықтан бұл нұсқаны есепке алмасақ та болады. Екіншісі, толық локдаун жариялап қана бұл індетті жеңе аламыз, алайда тіршілікті тоқтатып тастауға болмайтынын осы екі жылда көрдік. Экономика құлдырап, қаншама ел шығынға батты. Ғалымдар бұл сұмдықтан құтқару үшін екпе түрлерін әзірлеп, онысын адамдарға салып та жатыр. Тиімділігі әрине байқалады, бірақ кейбір сарапшылар омикрон қолданыстағы вакциналардың ешбірін тіпті пысқырмауы мүмкін деп дабыл қаққаны есте. Содан шығар, кәрі құрлық елдері қазір қайтадан локдаун жариялап жатыр. Нидерланды тіпті бір ай оқшалануға кіріскенін естіп жатырмыз. Нидерланды тағы да локдаун жариялайды. Елдегі дәмханда мейрамханалар мен алғашқы қажеттілік тауарларын сатпайтын дүкендер жабылады. Сондай-ақ мәдени және спорттық мекемелер жұмыс істемейді. Мұны 5-ші толқынды болдырмас үшін жасап жатырмыз. Пандемия қайткен күнде де бітеді, бірақ қашан деген сауалға нақты ешкім жауап бере алмайды. Егер коронавирус тап осылай түрлене берсе, онда ол вакциналарға төзімді болып кетуі мүмкін. Ал ондай кезде осы екі жылда жасалған жұмыстың барлығы зая кетеді. Сол себепті ғалымдар екпе алдыру арқылы қауіпті індетке қарсы тұра аламыз дейді. Вирус жұқтырсақ та ол жеңіл өтуі мүмкін. Ал коронавирус еш уақытта жоғалып кетпейді. Уақыт өте келе адамдардың ағзасы оған қарсы тұра алатындай күшке ие болар. Сол кезде бұл індет тұмау секілді болып кетеді. Ресейлік мамандар бұған бек сенеді. Шектеу шараларын күшейтудің қажеті жоқ. Тек адамдар сақтанып жүрсе жеткілікті. Жаңа штамның жұқпалы екенін ескерсек, ПТР-тест нәтижесі бұрынғыдай 78 сағат емес, 48 сағатқа жарамды болады. Осы тұста микронның белгілері белгілі болғанын айтқан жөн. Жаңа штамды жұқтырып алған адамдардың мұрны бітелет, баса ұрат, тез шаршап, ентігіп қалады, жиі түшкіреді, сосын тамағы ашиды. Міне осы симптомдар байқалса, бірден дәрігерлерге қаралған жөн. Бүгінгі айтарымыз осы, өзектіні қарай жүріңіздер.